Уже таң атты ма, не? Ойбай, қарным ашты. Қой құрсын. Мен былай жете берсем, қарным точно ашайын деп тұр. Тұрайын. Кеттім мен үйге. Кеттім, кеттім. Қарным ашты. Ұшқа кете. Қарным ашты. Бір нәрсе жегім келіп тұр. Саламатсыз ба? Не қалайсыз? Мен деген сырный балық, сосын барып тауық етін алып келсең, жақсы болар еді. Ақшасын қайтарам, ақшасын қайтарам. Жарайды, қайтарамын. Сіз ба? Кеттім, барайын. Официант ақа, официант ақа. Кім, ей? Мен ғой кешегі. Маған тамақ берші. Официант ақа. Бермеймін. Кет, жоғал. Е, ақшасын қайтарам ғой. Е, сен қайтарам деп 2 жыл жүрдің ғой, білесің бе? Кет, кет. Маған ешкім тамақ бермейді, қарным ашты. Тамақ жемегеніме 2 күн болды. Не істесем болады екен? Эх. Хей, бауырым, өте қатты жабырқаулысың ғой. Саған ақша керек па? А? Иә, иә, ақша керек, ақша керек, ақша керек, ақша керек. Хей, ол үшін сен мына жердегі қоқысты мусор жәшікке апарып, сосын барып шөптерін қырып тастасаң, мен саған үш, жоқ, төрт золото беремін. Келісесің ба? Easy! Әрине, әрине, келісемін, келісемін, келісемін. Иә. Молодец, молодец, жасай бер, жасай бер. Мынандай дән түсіпті, семена дейді. Арада 3 минут өтті. Болды, енді маған ақшаңызды беріңіз. Мә. Ұста. О, рахмет, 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 рахмет. Ей, сен, бала, маған қатты ұнап қалдың. Менің жұмысыма барасың ба? Яғни менің үйімде тұрасың. О, күшті болар еді. Сіздің үйіңіз мынау ма? Иә, иә, бұл менің үйім. Қалай, жақсы ма? Былай жақсы, күшті, иә. Молодец, енді молодец деген енді. Сенің үйің бар ма еді? Атың кім? Менің атым ба? Өзім де білмеймін, Нуб дей салшы. Жақсы, Нуб. Ертеңнен бастап менің үйімде тұра берсең болады. Окей, окей. Ей, жақын жерде магазин бар, сол жақтан тамақ алсаң болады жалпы. Иә, иә, оны өзім де білемін. Кеттім, мен барайын. Кеттім. Че-то ол мияқта, иә, точно. Келдім міне. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сізге не керек? Маған тамақ памақтар керек еді. Анандай бар ма? Әне, әне, мынау ше, анау алма, алма, соны беріңізші. Бір үшеуі бір золото. О, да, маған күшті. Опа, мынау, міне. Сізге Ой. О, рахмет сізге. Опа. Сізде тағы нелер бар? Рахмет. Бізде тағы қармақ деген зат бар. Балық аулауға. Соның біреуін беріңізші. Міне. Мынау ма? Иә, осы. Бұнымен қалай жұмыс жасайды? Бұнымен балық аулайды. Иә, балық аулайды. Міне, мынаумен лақтырады. Қайсысы? Бүйтіп, мынаумен алады. Мә, сізге керек пе? Иә, керек. Бір золото. Апай, сізде бәрі арзан екен де? Мә, күшті ғой. Иә, бәрін өзім қолдан жасаймын ғой. Мә, зауыттан еш нәрсе де алып келмейміз. Бәрі өзімізше. Бізде тағы да мынандай заттар бар, сіздің қолыңызда тағы да золото бар сияқты ғой. Бізде тағы киімдер бар. Сары түсті киімдер, көк. Міне, мынандай киімдер. Мә, стоп, маған да что-то киім керек ау деймін. Иә, әйтпесе тоңып отырмын бар ғой. Дала уже қыс болайын деп жүр. Маған шалбар беріңіз, сосын үстіге беріңізші, үстіге. Мә, сізге бәрін беріп тастайын. Мә, мә, бағанағы ақша. Мына бәрі енді бір-бірден болады, ә. Ә, қалай еді? Золото, бір-бір золотодан бар. Иә, иә, бауырым, бір-бір золотодан. Міне, сізге үстіге, мынаған. Удачи, вообще айтқанда. Давайте, сау болыңыз. Иә, иә, рахмет сізге. Заттар алдым. Күшті заттар екен. Үстіге киіп алдым. Өте әдемі болып тұр. Енді қыста тоңбаймын. Енді ана апаға айтайын, анау жайғастырып қойған бар бәрін. Кеттім.